Оқиға 6 жастағы Эндидің өз ойыншықтарымен ойнап отырған сәтінен басталады. Ол оларды кейіпкер ретінде пайдаланып, банк тонау көрінісін сахналайды. Картоп мырза зұлым қарақшының рөлін ойнайды. Ал Эндидің ең сүйікті ойыншығы Вуди ержүрек шерифке айналады. Қиялдағы тартыс қызған шақта Вуди Картоп мырзаны жеңіп, ойыншық қалашығында тәртіпті қайта орнатады. Энди бөлмеден шыға салысымен ойыншықтар жан бітіп, кезекті жиналысқа жиналады. Жақында Эндидің туған күні келеді. Бірақ ойыншықтар үшін бұл мереке емес, үлкен алаңдаушылық. Олар дәл осы күні Эндиге жаңа ойыншық сыйлануы мүмкін екенін біледі. Барлығы. Содан кейін Энди оларды ұмытып кетеме деп уайымдайды. Осы сәтте Хэм қонақтардың келе бастағанын хабарлайды. Барлық ойыншықтар бірден терезеге қарай жүгіріп, кімнің қандай сыйлық әкелгенін көруге тырысады. Вуди жоспар ойлап табады. Ол барлау тобын төменге жіберіп, нәресте бақылау құрылғысының көмегімен Эндиге қандай сыйлықтар беріліп жатқанын тыңдауды ұсынады. Балалар бөлмеден кеткеннен кейін ойыншықтар жаңа сыйлықты көру үшін жиналады. Бұл сыйлық Баз Лайтер атты ғарыш рейнджері болып шығады. Баз бірден скафандрындағы түймелерді басып, өзінің ғарыш кемесімен байланыс орнатуға тырысады. Қорапты көргенде оны апатқа ұшыраған өз кемесі деп қабылдайды. Вуди алға шығып, оны қарсы алмақ болады. Бірақ Баз оны бөтен ғаламшарық деп ойлайды. Вуди олардың барлығы жай ғана ойыншық екенін және Баздың басқа планетада емес, Эндидің бөлмесінде тұрғанын түсіндіруге тырысады. Баз қалған ойыншықтармен танысады. Ал олар оның ерекше келбетіне таңғалады. Алайда Вуди Базды ойыншық деп атаған сайын, ол бұған келіспей, өзін ойыншық емес, ғарыш рейнджер екенін айтады. Тіпті ұша алатынын да мәлімдейді. Баз бөлмедегі әртүрлі заттардың үстінен секіріп, өзіне бекітілген жіпті пайдаланып, ұшып жүргендей көрінеді және қабілеттерін көрсетеді. Қалған ойыншықтар оған барған сайын көбірек тәнті болады. Уақыт өте келе, Энди Базбен жиірек ойнай бастайды. Ал Вудиге өз ойындарында зұлым кейіпкердің рөлін береді. Бұл Вудидің көңілін түсіреді. Түнде Энди Базды өзімен бірге төсегіне алып кетеді. Ал Вудиді басқа ойыншықтармен бірге жәшікте қалдырады. Келесі күні таңертең ойыншықтар терезеден көрші бала Ситтің өз ойыншығына жарылғыш зат байлап жатқанын көреді. Біраздан кейін ол оны жарып жібереді. Ойыншықтар Базға Ситтің ойыншықтарды көңіл көтеру үшін жойып жіберетінін түсіндіреді. Бір күні Эндидің отбасы үйлерін сатып, көшуге дайындала бастайды. Анасы Эндиге пицца планетадағы соңғы кешкі асқа өзімен бірге бір ойыншық алып жүруді айтады. Вуди Энди өзін емес, Базды таңдайма деп алаңдайды. Сол кезде ол ойыншық шарды байқап алып, жоспар ойлап табады. Вуди Базды сол шардың үстіне құлатпақ болады. Ол Базға үстелдің үстінде бір ойыншық қалып қойғанын және оған көмек керек екенін айтады. Баз тексеруге жақындағанда, Вуди радиомен басқарылатын көліктің көмегімен оны итеріп жіберуге тырысады. Алайда Баз жалтарып кетеді. Үстел шамына соғылып, нәтижесінде кездейсоқ терезеден құлап түседі. Радиомен басқарылатын көлік қалған ойыншықтарға мұны Вуди істегенін айтады. Ойыншықтар одан түсініктеме талап етеді. Дәл осы сәтте бөлмеге Энди кіріп, пицца планетаға алып бару үшін Базды іздейді. Бірақ оны таба алмаған соң өзімен бірге Вудиді алып кетеді. Сыртта терезеден құлап кеткен Баз Энди мен Вудидің кетіп бара жатқанын көреді. Соңғы сәтте ол көліктің бамперіне жармасып, үстіне секіріп мініп алады. Кейінірек Энди мен анасы жанармай құю бекетіне тоқтағанда, Баз ашық терезе арқылы көліктің ішіне кіріп кетеді. Ашуға булыққан Баз Вудиге тап береді. Екеуінің төбелесі кезінде олар кездейсоқ көліктен құлап кетеді. Олар жаңжалдасып жатқанда көлік оларсыз әрі қарай кетіп қалады. Вуди үрейленіп, енді екеуінің де жоғалып кеткенін түсінеді. Ал Баз әлі де өзін нағыз ғарыш рейнджер деп санайды. Және өзінің зұлым император Зургты тоқтату миссиясы туралы айтады. Вуди тағы да Базға оның жай ғана ойыншық екенін түсіндіруге тырысады. Осы кезде Вуди пицца планета жүк көлігін байқап қалып, Эндидің отбасын қуып жетудің жоспарын ойлап табады. Алайда ол Базсыз қайтып бара алмайтынын түсінеді. Өйткені қалған ойыншықтар оны кешірмейді. Сондықтан Вуди айлаға көшіп, Базға ғарыш кемесінің қайда тұрғанын білетінін айтады. Баз оған сенеді. Екеуі бірге жүк көлігіне мініп алады. Көлік оларды пицца планетаға жеткізеді. Ішінде ғарыш тақырыбында безендірілген мейрамхана мен көптеген ойын автоматтары болады. Баз автоматтардың бірін көріп, оны ғарыш кемесі деп ойлайды. Ол ішіне кіріп алып, басқа ойыншықтардан кемені кім басқаратын сұрайды. Олар жоғары жақтағы тырнақты көрсетеді. Дәл сол сәтте автоматқа Сит келеді.
Ол Базды байқап қалып, тырнақпен ұстап алады. Ал Вуди Баздың аяғынан жармасады. Нәтижесінде Сид екеуін де өз үйіне алып кетеді. Өз бөлмесінде Сид өзін хирург санап, ойыншықтарға түрлі тәжірибелер жасайды. Балалар бөлмеден кеткеннен кейін Вуди мен Баз Сидтің тіріліп кеткен ойыншықтарын көреді. Олар бір-біріне әр түрлі бөлшектерден құрастырылған ерекше кейіпте көрінеді. Олардың сыртқы келбеті Вудиді қатты қорқытады. Осы уақытта Энди Пицца Планетадан үйіне оралады. Оның бөлмесіндегі ойыншықтар Вудидің жоғалып кеткенін түсінеді. Келесі күні Сид Вуди мен Базбен өте қатыгез ойнайды. Ол терезені ашып, үлкейткіш әйнек арқылы күн сәулесін Вудидің басына бағыттап, оны күйдіріп жібермек болады. Дәл осы сәтте Сидті анасы шақырып қалады да Вуди аман қалып үлгереді. Ашық тұрған есікті көрген Вуди бөлмеден қашып шығады. Бірақ кіреберісте Сидтің Спайк атты иті ұйықтап жатады. Қорқып кеткен Вуди қайтадан кері қайтуды шешеді. Сол кезде оның бауы қоршауға ілініп қалып, кездейсоқ дыбыстық модулі іске қосылады. Ит оянып кетіп, дыбыс шыққан жерді іздей бастайды. Осы кезде Баз теледидардан Баз Лайтер ойыншығының жарнамасын көреді. Сол сәтте ол шындықты түсінеді. Ол нағыз ғарыш рейнджер емес, жай ғана ойыншық екеніне көз жетеді. Тіпті қолындағы Тайванда жасалған деген жазуды да байқайды. Баз баспалдақ алаңнан секіріп, ұшып кетуге тырысады. Алайда ол құлап түсіп, қолын сындырып алады. Кейін Сидтің әпкесі Ханна Базды тауып алып, өз бөлмесіне алып кетеді. Вуди Ханнаның бөлмесінен Базды тауып алады. Баз Вудидің дұрыс айтқанын мойындайды. Ол шынымен де жай ғана ойыншық екенін қабылдайды. Сол кезде Вудидің ойына жоспар келеді. Егер Сидтің бөлмесінің терезесі арқылы шықса, көрші тұрған Эндидің бөлмесіне жетуге болады. Вуди терезені ашып, Эндидің ойыншықтарынан көмек сұрайды. Бірақ Картоп мырзамен қалғандары Баздың жоғалып кеткені үшін әлі де Вудиге ашулы болады. Олар оған сенбей, көмектесуден бас тартады да терезені тарс жауып қояды. Ал Сидтің бөлмесінде Базды қорқынышты көрінетін өзгертілген ойыншықтар қоршап алады. Бірақ олар оған зиян келтірмейді. Керісінше, көмектесіп, сынған қолын жөндеп береді. Кенеттен Вуди Сидтің бөлмеге қайта оралған естиді. Ол Базбен бірге жасырынуға тырысады. Бірақ Баз әлі де қатты күйзеліп жүреді. Сид үлкен зымыран салынған сәлемдемені ашады да өзінің кезекте тәжірибесіне қандай ойыншықты пайдаланатынын іздей бастайды. Базды көрген бойда оны таңдауға шешім қабылдайды. Сид Базды зымыранға байлап, оны тұтатуға дайындалады. Алайда қатты жаңбыр басталып кетеді. Сондықтан ол ұшыруды кейінге қалдырып, Базды зымыранға байланған күйде түні бойы қалдырады. Түнде Баз зымыранға таңылып қалып, өз тағдырын қабылдайды. Ал Вуди де тұзаққа түседі. Оның үстіне құрал саймандар салынған жәшік құлап, қозғала алмай қалады. Соған қарамастан, Вуди Базға қолдау көрсетуге тырысады. Ол ойыншық болу, ғарыш рейнджері болудан кем емес екенін түсіндіреді. Сондай-ақ Энди үшін Баздың жай ғана зат емес, ең сүйікті достарының бірі екенін айтады. Осы сөздерден кейін Баз өзінің шынайы мақсатын түсінеді. Оның міндеті Эндиге қуаныш сыйлау екенін ұғынады да, қандай жағдай болса да оған қайта оралуға бел буады. Баз құрал сайман жәшігін ығыстырып, Вудиді босатып алады. Вуди сыртқа шыққан сәтте Сидтің оятқыш сағаты шырылдап кетеді. Сид оянып, Базды қолына іліп алып, зымыранмен бірге ұшыру үшін сыртқа жүгіріп шығады. Вуди Сидтің өзгертілген ойыншықтарынан көмек сұрайды. Ол Баздың өзінің досы екенін және Сид оны жойып жібермек болғанын түсіндіреді. Нәтижесінде ойыншықтар Вудиге көмектесуге шешім қабылдайды. Осы уақытта Энди көшуге дайындап жатады. Вуди жоспар ойлап тауып, өзгертілген ойыншықтарды желдеткіш құбыр арқылы жібереді. Олар барып, есік қоңырауын басады. Қоңырау шырылдаған сәтте Спайк бірден кіреберіс есікке қарай жүгіреді. Сидтің әпкесі есікті ашып, итті сыртқа жібереді. Осы мүмкіндікті пайдаланған Вуди мен қалған ойыншықтар аулаға шығып кетеді. Ал аулада Сид Базды ұшыруға дайындалып жатады. Вуди оған жақындап, құтқарып қалатынын білдіреді де, әдейі жерге құлап түседі. Сид Вудиді байқап қалып, оны шетке лақтырып жібереді де, қайтадан Базға назар аударады. Кенеттен Вуди Сидке ойыншықтардың мұндай қатыгез қарым-қатынас үшін жасалмаған жеткізеді. Дәл сол сәтте өзгертілген ойыншықтар Сидтің көз алдында тіріліп кетеді. Қатты қорыққан Сид айқайлап қаша жөнеледі. Осы кезде Энди көлікпен кетіп бара жатады. Вуди мен Баз көшуге арналған жүк көлігінің бамперіне жармасып үлгереді. Бірақ оларға тағы да Сидтің иті Спайк шабуыл жасайды. Вудиді қорғау үшін Баз итпен арпалысқа түседі. Жүк
жүк көлігі бағдаршамға тоқтаған кезде Вуди радиомен басқарылатын көлікті тауып алады. Баз оны пайдаланып, Энди отырған көлікті қуып жетуге көмектеседі. Алайда қалған ойыншықтар Вуди тағы да баздан құтылмақ болып жатыр деп ойлайды. Сондықтан олар Вудиді сыртқа лақтырып жібереді. Баз радиомен басқарылатын көлікпен келіп, Вудиді алып кетеді. Содан кейін екеуі Энди мінген жүк көлігін қуа береді. Жүк көлігінің ішіндегі ойыншықтар Вудидің шын мәнінде базға көмектесіп жүргенін түсінеді. Олар екеуін ішке кіргізу үшін артқы қақпақты ашады. Бірақ дәл соңғы сәтте көліктің батареялары отырып қалады да жоспар жүзеге аспай қалады. Сонда Баз соңғы амал ретінде арқасына байланған зымыранды пайдалануды ұсынады. Көп ұзамай зымыран тұтанып, үлкен жылдамдықпен ұшып кетеді. Әуелде бәрі жоспар бойынша өтеді. Бірақ кейін зымыран Вуди мен Базды аспанға алып шығады. Қатты қорыққан Вуди көзін жұмып алады. Сол сәтте Баз зымыранды ажыратып тастап, қанаттарын ашады. Екеуі бірге қалықтап ұшып барып, Энди мінген көліктің ашық люгі арқылы жұмсақ қонады. Энди оларды көріп қатты қуанады да, екеуін де құшақтап алады. Біраз уақыттан кейін Рождество мерекесі келеді. Энди мен оның қарындасы Молли сыйлықтарын аша бастайды. Ойыншық сарбаздар нәресте бақылау құрылғысы арқылы болып жатқанның бәрін хабарлап отырады. Жаңа сыйлық ретінде Картоп ханым пайда болады. Бұл жаңалық Картоп мырзаны қатты қуантады. Бір жыл өтеді. Кезекті ойын кезінде Энди байқамай Вудидің қолын жұлып алады. Ол қатты ренжіп, Вудиді ковбойлар лагеріне өзімен бірге апармауға шешім қабылдайды. Эндидің анасы Вудиді жоғарғы сөреге қойып, кейін жөндеп беруге уәде етеді. Көңілі түскен Энди жолға шығып кетеді. Ал Вуди жалғыз қалып, Энди үшін сүйікті ойыншық болудан қалып қоям ба деп алаңдай бастайды. Бір кезде ол арт жағынан жөтірген дыбысты естиді. Сөйтсе бұл Визи атты ойыншық пингвин екен. Оның дыбыс шығаратын тетігі бұзылып қалғандықтан бірнеше ай бойы сөреде тұр екен. Эндидің анасы оны лақтап тастамаған, тек алысырақ жерге қойып қойған. Осы уақыт ішінде Визиді қалың шаң басып кеткен. Кейінірек Эндидің анасы ауладағы сатылым ұйымдастыруды шешіп, Визиді сатылатын заттардың қатарына қояды. Мұны көрген Вуди досын құтқаруға бел буады. Ол Эндидің Бастер атты итіне жүгінеді де, оның үстіне мініп алып, ауладағы сатылымға қарай беттейді. Бастерге сыртқа шығуға болмайтын болса да, ол Вудиге көмектеседі. Вуди сатылым үстеліне жетіп, Визиді қайтадан үйге алып қайтуға тырысады. Алайда қайтар жолда Бастер абайсызда Вудиді тастап кетеді. Дәл сол кезде оны Эль Маккуиген байқап қалады. Эль ойыншықтарды жинайтын коллекционер болатын, және дәл осындай ойыншықты ұзақ уақыттан бері іздеп жүрген еді. Ол Эндидің анасына Вуди үшін $50, тіпті өз сағатында ұсынады. Бірақ анасы ұсыныстан бас тартады. Ол Вудидің сатылмайтынын түсіндіреді. Эндидің анасы Вудиді алып кетеді. Алайда Эль оның назарын басқа жаққа аударып, кейін жасырын түрде Вудиді ұрлап алып, көлігімен қашып кетеді. Қалған ойыншықтар терезеден Вудидің ұрланғанын көріп қалады. Баз Лайтер бірден әрекет етеді. Ол көліктің бамперіне жармасып, Вудиді құтқаруға тасады. Бірақ мақсатына жете алмайды. Соған қарамастан, ол көліктің мемлекеттік нөмірін есте сақтап қалады. Үйге оралған соң, ойыншықтар ұрлаушының Эль Маккуиген екенін анықтайды. Ол Эльдің ойыншықтар дүкен атты дүкеннің иесі болып шығады. Содан кейін ойыншықтар Вудиді құтқару үшін арнайы құтқару миссиясын бастауға шешім қабылдайды. Осы уақытта Эл Вудиді өз пәтерінде қалдырып жұмысқа кетеді. Шығудың жолын іздеп жүрген Вуди күтпеген жерден Джесси мен Булзайға тап болады. Джесси Вудиді көргенде ерекше қуанып кетеді. Өйткені ол көптеген жылдар бойы Вудидің келіп, олардың топтамасын толықтыруын күткен еді. Ал Вудидің өзі не болып жатқанын мүлде түсінбей жүреді. Көп ұзамай Вуди әлі күнге дейін қорабынан шығарылмаған ойыншық сасық питпен танысады. Олар Вудиге Вудидің коллекциясы телебағдарламасына арналған тұтас бір бөлмені көрсетеді. Бөлменің ішінде плакаттар, естелік заттар және сирек кездесетін коллекциялық бұйымдар жиналған болады. Сол жерде Вуди күтпеген шындықты біледі. Джесси теледидарды қосып, оған бағдарламаның ескі жазбаларын көрсетеді. Вуди оларды қызығушылықпен қарап, өзінің кейіпкері бір кезде қаншалықты танымал болғанына таң қалады. Біраз уақыттан кейін Пит Вудиге Вудидің коллекциясы топтамасының толық жиынтығын Токиодағы ойыншықтар мұражайына сатуға дайындалып жатқан айтады. Алайда келісімді аяқтау үшін тек Вуди жетіспеген екен. Мұны естіген Вуди ешқайда бармайтынын бірден мәлімдейді. Өйткені ол Эндиге қайта оралғысы келеді. Ол етігінің табанындағы Энди есімін көрсетіп, өз иесінің кім екенін түсіндіреді. Бұл сөздер Джессиге қатты әсер етеді.
ол бір жерде сақтауға жабылып қалып, шаң басып жатқысы келмейтінін жеткізеді. Сонда Пит Вудиге олардың оны ұзақ жылдар бойы күткенін түсіндіреді. Өйткені Вудисіз мұражай бұл топтаманы сатып алмайды. Ал қалғандарының бәрі қайтадан қораптарға салынып, қоймаға жіберіледі. Кенеттен Эл қайта оралып, мұражайға жіберу үшін толық топтаманың суреттерін түсіре бастайды. Дайындық барысында ол байқамай Вудидің қолын бір жола жұлып алады. Эл бірден ойыншықтарды қалпына келтіретін шеберді шақырады. Шебер келесі күні таңертең келуге уәде береді. Содан кейін Вуди қолы жөндергенше күтуді. Ал жөндеу аяқталған соң Эндиге қайта оралуды шешеді. Келесі күні таңертең Баз Лайтер мен қалған ойыншықтар Вудиді құтқару үшін Элдің дүкеніне жолға шығады. Жолда оларға көлік көп жүретін үлкен жолды кесіп өтуге тура келеді. Олар бірнеше қауіпті жағдайдан әрең құтылып, сапарларын жалғастырады. Осы уақытта Элдің пәтеріне ойыншықтарды қалпына келтіретін шебер келеді. Ол Вудиді мұқият тазалап, қолын оқтап қайта тігіп береді. Кейін тозған жебелерін бояп, ойыншықтың сыртқы келбетін толықтай жаңартады. Қалпына келтіру жұмыстары аяқталған соң, Вуди дерлік жаңа ойыншықтай болып көрінеді. Ал Баз, Рекс, Картоп мырза, Хем және қалғандары дүкен ішіндегі іздеуді жалғастыра береді. Бір кезде Баз Лайтердің жаңа ойыншықтарына арналған тұтас бөлімді байқайды. Сол жерден ол өзінің жаңартылған нұсқасын көреді. Осы арада Рекс бұрын ешқашан аяқтай алмаған Баз Лайтер туралы бейне ойынның өту нұсқаулығын тауып алады. Бұл оны қатты қуантады. Баз жаңартылған ойыншыққа жақындап, оның жаңа белдігін мұқият қарап көрмек болады. Бірақ күтпеген жерден әлгі ойыншық тіріліп кетеді де, оны заңсыз әрекет жасап жүрген ғарыш рейнджер деп қабылдайды. Бірінші фильмнің басындағы Баз сияқты, бұл жаңа Баз да өзін жай ойыншық емес, нағыз ғарыш қаһарман деп санайды. Көп ұзамай екеуінің арасында төбелес басталады. Нәтижесінде жаңа Баз жеңіске жетіп, біздің Базды қораптың ішіне қамап тастайды. Ал қалған ойыншықтар Барби қуыршақтарына арналған бөлімді тауып алады. Олардан Элдің ойыншықтар дүкеніне қалай жетуге болатынын сұрайды. Барбилердің бірі оларға көмектесуге шешім қабылдайды. Көп ұзамай топ жаңа Базбен кездеседі. Олар оны өз достары деп қателесіп ойлайды. Ал жаңа Баз болса, олардың барлығы өзінің ежелгі жауы император Зургқа қарсы арнайы операцияға қатысып деп сенеді. Сондықтан ол еш ойланбастан құтқару миссиясына қосылады. Осы уақытта нағыз Баз Лайтер бар күшін салып, қалғандарына қателесіп жүргендерін жеткізуге тырысады. Ол өзінің шынайы Баз екенін түсіндірмек болады. Бірақ өкінішке қарай оны ешкім естімейді. Эл Вудидің топтамасын суретке түсіріп болған соң, өз шаруаларымен кетіп қалады. Вуди өзінің қайтадан жаңа ойыншықтай болып қалғанына қуанады. Ол осы мүмкіндікті пайдаланып, қашып кетіп, Эндиге оралмақ болады. Бірақ Пит одан кетер алдында Джессимен татуласуын сұрайды. Вуди Джессимен сөйлеседі. Сол әңгіме барысында Джесси өз өмірінің тарихын айтып береді. Белгілі болғандай, бір кездері ол Эмили есімді қыздың ең сүйікті ойыншығы болған. Эмили Джессимен үнемі ойнап, оны қатты жақсы көрген. Алайда уақыт өте келе Эмили есейе бастайды да, Джессиге бұрынғыдай көңіл бөлмей қояды. Ақырында Джесси төсектің астында ұмытылып қалады. Кейін ол қажетсіз заттармен бірге балалар үйіне беріліп кетеді. Джессидің оқиғасын тыңдап шыққан Вуди кетуге дайындалады. Бірақ Пит оны тоқтатып, болашағы туралы ойлануға шақырады. Ол Энди есейген кезде не болатынын сұрайды. Өйткені бір күні Энди де ойыншықтармен ойнауын тоқтатады. Пит Вудиге мұражайда олардың өте мұқият сақталатынын айтады. Сонымен қатар, оларды әлі талай жыл бойы балалар тамашалап, сүйсіне қарайтынын түсіндіреді. Питтің сөздері Вудиді терең ойға қалдырады. Джессидің тарихын есіне алып, Энди де бір күні шынымен есейетінін түсінген соң, ол ауыр шешім қабылдайды. Вуди, Джесси, Булзай және сасық Питпен бірге қалып, олармен бірге Токиодағы мұражайға баруға келіседі. Мұны естіген Джесси мен Булзай шын көңілден қуанады. Осы уақытта қалған ойыншықтар Элді тауып алып, оның сөмкесіне жасырынып кіреді. Ал нағыз Баз Лайтер қораттан босап шығып, бостарына қарай асығады. Бірақ жолда байқамай, император Зург ойыншығын босатып жібереді. Базды көрген сәтте Зург өзінің ежелгі жауын танып, оның соңынан қуа жөнеледі. Эл сөмкесін көлігінде қалдырғандықтан, ойыншықтар Вудиді табу үшін ғимаратқа желдеткіш жүйесі арқылы кіруге шешім қабылдайды. Көп ұзамай, нағыз Баз да Вуди ұсталып отырған қонақ үйге жетіп, желдеткіш шахтасының ішіне кіреді. Ал осы уақытта Джесси, Пит, Вуди және Булзай жақын арада Токиоға аттанатындарына қуанып жүреді. Біраз уақыттан кейін Эндидің ойыншықтары Вудиді тауып алады. Олар оны ұстап алып, бірге қашуға тырысады. Дәл осы сәтте нағыз Баз пайда болады. Енді екі Баз бір-бірімен дауласа бастайды. Әрқайсысы өзін шынайы Баз деп санайды. Сонда нағыз Баз етігіндегі Энди жазған есімді көрсетеді.
Осыдан кейін барлық ойыншықтар олардың қайсысы шынайы баз екенін түсінеді. Кейін ойыншықтар Вудиге Эндиге қайту керектігін айтады. Бірақ Вуди бұған келіспейді. Ол Вудидің коллекциясындағы достарымен бірге қалғысы келетінін түсіндіреді. Баз әр ойыншықтың өз мақсаты болатынын айтады. Оның айтуынша, Вудидің басты міндеті баланың сүйікті ойыншығы болу. Сонда Вуди Энди бір күні есейіп, өзін ұмытып кетуі мүмкін екенін айтады. Сондықтан оған мұражайдағы өмір әлде қайда дұрыс таңдау болып көрінеді. Кетер алдында Баз Вудиге шыны витринаның ар жағындағы өмір шынайы өмір емес екенін жеткізеді. Ол мұражайда жүргенде ешқашан бір баланың ең сүйікті ойыншығына айнала алмайтынын айтады. Бұл сөздерден кейін Вуди терең ойға шомады. Артынша ол Базды тоқтатып, олармен бірге қайтатынын айтады. Сонымен қатар Джесси мен Булзайға да өзімен бірге жүруді ұсынып, Энди оларды да жақсы көретініне сендіреді. Дәл осы кезде Пит желдеткіштің шығатын жерін жауып тастайды да ешкімді жібермейтінін мәлімдейді. Ол бүкіл өмірін дүкен сөресіндегі қораптың ішінде өткізгенін мойындайды. Оны ешқашан ешкім сатып алмаған. Сондықтан мұражайға түсуге берілген жалғыз мүмкіндігін Вудидің құртуына жол бермейтінін айтады. Осы сәтте Эл қайта оралады. Ол Вуди, Джесси, Булзай және Питті мұқият чемоданға салып алып кетеді. Ал қалған ойыншықтар Элдің соңынан түсуге шешім қабылдайды. Бірақ лифттің алдында олардың жолын император Зург кесіп өтеді. Базды көрген бойда ол онымен шайқасқа кіріседі. Шайқас барысында күтпеген шындық ашылады. Зург өзін Баздың әкесі деп жариялайды. Бұл әйгілі ғарыштық фильмдегі танымал көрініске ұқсас болып шығады. Сол кезде Рекс келіп қалып, байқамай Зургты лифт шахтасына құлатып жібереді. Соған қарамастан Зург аман қалады. Ал жаңа Баз өз әкесімен бірге қалуға шешім қабылдайды. Қалған ойыншықтар әуежайдың қызметтік көлігімен Элдің соңынан қуады. Әуежайға жеткен соң, олар жүк тасымалдайтын аймаққа кіріп, көптеген чемодандардың арасынан қажеттісін іздей бастайды. Ақыры олар керекті чемоданды табады. Бірақ дәл сол кезде Пит пайда болып, Базға шабуыл жасайды. Вуди мен Питтің арасында қысқа ғана күрес басталады. Алайда Эндидің ойыншықтары Питті тоқтатып үлгереді. Олар жақын маңда тұрған кішкентай қыздың рюкзағын байқап, Питті соған байлап қояды. Пит енді кәдімгі баланың ойыншығына айналатынын түсініп, қатты абыржиды. Осы уақытта Джесси абайсызда Элдің чемоданның ішінде қалып қояды. Ал чемоданды ұшаққа тиеуге дайындалып жатқан болады. Вуди Булзайға мініп алып, дер кезінде жетіп, Джессиді құтқарып қалады. Келесі күні Энди каубойлар лагерінен үйіне оралады. Ол Джесси мен Булзайды көріп, оларды анасы сыйлаған шығар деп ойлайды. Кейінірек Визидің жаңа дыбыс тетігін алғаны белгілі болады. Соның арқасында ол қайтадан қалыпты сөйлей алады. Қуаныштан ол қалған ойыншықтардың алдында нағыз өнер көрсетеді. Соңында Вуди Базға болашақтан енді қорықпайтынын айтады. Оның ойынша ең қымбат нәрсе ойыншықтардың өз баласымен бірге өткізетін уақыты. Өйткені дәл сол уақыт олардың шын мәніндегі өмірінің ең маңызды бөлігі болып табылады. Мистер Картоп пен Картоп ханым пойызды тонап жатады. Осы уақытта Вуди, Джесси және Булзай қылмыскерлерді тоқтатып, жолаушыларды құтқаруға тырысады. Картоптар көпірді жарып жібереді. Ал Вуди зұлымдарды қуу мен адамдарды құтқарудың бірін таңдауға мәжбүр болады. Ақырында пойыз апатқа ұшырайды. Бірақ дәл сол сәтте Баз пайда болып, жолаушыларды құтқарып қалады. Картоптар қомақты ақшамен көлікке отырып қашып кетпек болады. Алайда олардың жолын Баз Лайтер кеседі. Көп ұзамай Рекс, Хэм және қызыл түсті ойыншық сарбаздардың тұтас жасағы да келеді. Олардың барлығы осы қызықты шытырман оқиғаға қатысады. Бірақ біз білетіндей, мұның бәрі Эндидің қиялындағы ойын ғана. Осыдан кейін бірнеше жыл өтеді. Біз Эндидің ойыншықтармен ойнауын жалғастырып жүргенін көреміз. Содан соң оқиғаға қазіргі уақытқа ауысады. Жасыл сарбаздар Эндидің телефонын ұрлап алып, оны ойыншықтар салынған сандыққа жасырады да телефонға қоңырау шалады. 17 жастағы Энди сандықты ашып, телефонын алып қайтадан жауып қояды. Мұны көрген барлық ойыншықтардың көңілі түседі. Осыдан кейін олар өз болашақтарын талқылай бастайды. Өйткені Энди мектепті бітіріп, басқа қаладағы колледжге түсуге дайындалып жатыр. Вуди ойыншықтарды тыныштандырып, Энди оларды тастамайтынын, тек шатырға сақтауға қоятынын айтады. Ал жасыл сарбаздар кетуге шешім қабылдайды. Парашюттерін ашып, олар бөлмеден ұшып шығады. Олар Эндимен бірге болған миссиялары аяқталғанын және қоқыс алаңына түсуді қаламайтындарын түсіндіреді. Қалған ойыншықтар үрейлене бастайды. Ал Вуди бәрін сабырға шақыруға тырысады. Дәл осы кезде Эндидің анасының дауысы естіліп, барлық ойыншықтар сандықтың ішіне тығылады. Анасы
ұлына колледжге аттануға өте аз уақыт қалғанын еске салады. Энди өз бөлмесін ретке келтіру керек болады. Қажетсіз заттарды лақтырып тастау, кейбір заттарды беру, ал қалғандарын шатырға шығару қажет. Эндидің анасы Моллиге де ескі заттары мен ойыншықтарынан арылатын уақыт келгенін айтады. Молли өзінің Барби қуыршағын Саннисайд балабақшасына арналған қайырымдылық қорабына салады. Анасы кеткеннен кейін Энди ойыншықтар сандығын ашады. Ол Вудиді өзімен бірге алып кетуді жоспарлағандықтан, оны колледж деп жазылған қорапқа салады. Ал қалған ойыншықтарды шатырға шығару үшін үлкен қара пакетке жинайды. Алайда ойыншықтар мұны қате түсінеді. Олар Энди өздерін қоқысқа тастағалы жатыр деп ойлайды. Осы уақытта Молли қайырымдылыққа арналған ауыр қоратты көтеріп бара жатады. Энди оған көмектесуге кетеді де ойыншықтар салынған пакетті қараусыз қалдырады. Эндидің анасы пакетті көріп қалып, оны қоқыс деп қабылдайды. Ішінде ойыншықтар бар екенін білмегендіктен пакетті қоқыс жәшіктерінің жанына апарып қояды. Вуди болған жағдайдың түсінбеушіліктен туғанын түсініп, достарын құтқаруға шешім қабылдайды. Ол Бастерді көмекке шақырады. Бірақ Бастер әбден қартайып қалғандықтан бұрынғыдай жылдам жүгіре алмайды. Сонда Вуди бөлмеден өз күшімен шығып, қоқыс жәшіктеріне қарай жүгіреді. Ойыншықтар қоқыс таситын көлік келгенге дейін пакеттен шығып үлгереді. Энди олардан бас тартты деп ойлаған олар Саннисайд балабақшасына арналған қайырымдылық қорабының ішіне кіріп алады. Вуди достарына Энди оларды тек шатырға сақтауға қоюды жоспарлағанын түсіндіруге тырысады. Бірақ оған ешкім сенбейді. Ойыншықтар Энди олардан бір жола құтылуға шешім қабылдады деп есептейді. Дәл осы сәтте Эндидің анасы көлігіне отырып Саннисайд балабақшасына қарай жолға шығады. Вуди бәріне Эндиге қайта оралу керектігін айтады. Бірақ ойыншықтар оның сөзін тыңдаудан бас тартады. Көлік балабақшаға келіп тоқтайды. Эндидің анасы ойыншықтар салынған қоратты тәрбиешіге береді. Ал ол оны ойын бөлмесіне апарады. Балалар бөлмеден шыққаннан кейін Эндидің ойыншықтары қораттан шығып, жергілікті ойыншықтармен танысады. Олар жаңадан келгендерді жылы қарсы алады. Олардың көшбасшысы Лотсо есімді жұмсақ аю болып шығады. Ол қонақтарға Саннисайд балабақшасы ойыншықтар үшін ең тамаша орын екенін айтып береді. Вудидің достары қатты қуанады. Олар ақыры өздеріне жаңа үй таптық деп сенеді. Ал Вуди оларды Эндиге қайтуға көндіруге тырысады. Бірақ еш қайсысы онымен келіспейді. Осы кезде Кен пайда болады. Ол Барбиді көрген бойда оған ғашық болып қалады. Кен Барбиді өзінің армандар үйіне шақырады. Ал Барби бұл шақыруды қабыл алады. Кейін Лотсо жаңадан келгендерге балабақшаны аралатып көрсетеді. Ол мұнда 2 ойын бөлмесі бар екенін түсіндіреді. Біріншісі көбелектер бөлмесі. Онда ересектеу балалар ойнайды. Екіншісі жұлдыз құрттар бөлмесі. Ол ең кішкентай балаларға арналған. Содан кейін Лотсо ойыншықтарды үлкен баламен таныстырады. Оның айтуынша, өзірінде үлкен баланы да бір кезде бір иесі тастап кеткен. Осыдан соң Лотсо, Баз, Джесси, Рекс, Хэм, Мистер және Картоп ханым, сондай-ақ қалған жаңа ойыншықтардың бәрі жұлдыз құрттар бөлмесінде тұратынын хабарлайды. Ал Вуди Эндиге қайтуға шешім қабылдайды. Ол достарымен қоштасады, бірақ олар бұрынғыдай қайтудан бас тартады. Вуди дәретхана бөлмесінің терезесі арқылы Саннисайд балабақшасынан шығып кетеді. Кейін Эндидің анасының көлігіне жету үшін батпырауыққа жармасады. Алайда қатты жел оны басқа жаққа алып кетеді. Соның салдарынан Вуди Бонни есімді кішкентай қыздың үйінің маңына құлап түседі. Бонни оны тауып алып, өз үйіне алып кетеді. Осы уақытта балабақшада қалған ойыншықтар балалармен кездесуді тағатсыздана күтеді. Олар алдарында бақытты өмір күтіп тұр деп ойлайды. Бірақ балалар бөлмеге кіргенде бәрі Лотсо айтқандай болмай шығады. Балалар тым кішкентай болғандықтан ойыншықтармен өте дөрекі ойнайды. Көп ұзамай ойыншықтар жұмаққа емес, мағыз қиын жерге тап болғандарын түсінеді. Ал сол кезде Вуди Боннидің үйінде шай ішу ойынына қатысып жүреді. Бонни бөлмеден шығып кеткен соң, оның ойыншықтары Вудиден қайдан келгенін сұрай бастайды. Оның Саннисайд балабақшасынан келгенін естігенде, олар қатты таңқалады. Олар Вудиден ол жерден қалай қашып шыққанын сұрайды. Дәл осы сәтте Бонни бөлмеге қайта оралып, ойыншықтармен ойнауын жалғастырады. Вуди Боннидің ойыншықтарға қаншалықты ұқыпты, әрі сүйіспеншілікпен қарайтынын байқайды. Бұл оған қатты ұнайды. Соған қарамастан, ол әлі де Эндиге қайта оралуды қалайды. Осы уақытта Саннисайд балабақшасында кеш түсіп балалар үйлеріне тарайды. Вудидің достары өткен күнді талқылап, енді жұлдыз құрттар бөлмесінде қалғылары келмейтінін түсінеді. Баз Лотсомен сөйлесуге аттанады. Бірақ жолда балабақшада бір түрлі нәрселер болып жатқанын байқайды. Көп ұзамай оны үлкен бала байқап қояды.
сөйтіп баз достарыма ескерту жасап үлгермейді. Ал Боннидің үйінде Вуди Эндиге қайта оралмақ болады. Алайда Боннидің ойыншықтары оны тоқтатып, кетпес бұрын Саннисайд балабақшасы туралы шындықты білуі керек екенін айтады. Сол сәтте балабақшада Кен мен оның достары баздан жауап алып жатады. Бөлмеге Лотсо кіріп, оны босатуға бұйрық береді. Баз Лотсоны өзін және достарын әдейі жұлдыз құрттар бөлмесіне жіберді деп айыптайды. Өйткені ол жерде кішкентай балалар ойыншықтарға өте дөрекі қарайды. Лотсо болса, мұның бұрыннан қалыптасқан тәртіп екенін айтады. Ол жаңа ойыншықтар көбелектер бөлмесіне ауысатын болса, өзіне жақын ойыншықтар олардың орнына баруға мәжбүр болатынын түсіндіреді. Ал бұған ол ешқашан жол бермейтінін мәлімдейді. Содан кейін Лотсо базға көбелектер бөлмесінде қалуды ұсынады. Бірақ баз бас тартып, достарын тастап кетпейтінін көрсетеді. Сол кезде Лотсо көмекшілеріне оны ұстауды бұйырады. Олар баздың арқасындағы басқару панелін пайдаланып, оның барлық баттауларын зауыттық күйіне қайтарады. Қалған ойыншықтар баздың жоғалып кеткеніне алаңдай бастайды. Осы кезде Картошка ханым өзінің бір көзі Эндидің бөлмесінде қалып қойғанын байқайды. Сол көз арқылы ол Эндидің ойыншықтарды іздеп жүргенін және олардың жоғалып кеткеніне қатты уайымдап жүргенін көреді. Сонда ол Энди ешқашан оларды тастағысы келмегенін түсінеді. Шын мәнінде ол оларды тек шатырға сақтауға қоюды жоспарлаған болатын. Шындықты білген соң, ойыншықтар Вудиге сенбей қателескендерін түсінеді. Дәл осы сәтте Лотсо өзінің сыбайластарымен бірге келіп, оларға Саннисайд балабақшасынан кетуге тыйым салынғанын жариялайды. Артынша баз да пайда болады. Ойыншықтар оның көмектесіп, қашып шығуға жәрдем береді деп үміттенеді. Бірақ енді баз Лотсоның қызметіне өткен еді. Эндидің ойыншықтарын қашып кетпеу үшін темір контейнерлерге және басқа да қолдан жасалған торларға қамап қояды. Ал Вуди компьютердің көмегімен Эндидің үйінің мекенжайын тауып, оның жақын жерде тұратынын біледі. Бірақ жолға шықпас бұрын Боннидің ойыншықтары оған Саннисайд балабақшасындағы қатыгез аю Лотсо туралы айтып береді. Ескі ойыншық сайқымазақ Чакс Вудиге бір кездері Лотсоның өзінің және үлкен баланың Дейзи атты қызға тиесілі болғанын әңгімелейді. Дейзи оларды қатты жақсы көрген. Бір күні отбасылық пикник кезінде Дейзи ойыншықтарын салғанда байқамай қалдырып кетеді. Үшеуі де иелеріне қайта оралу үшін ұзақ жол жүреді. Алайда олар үйге жеткен кезде Дейзидің ата-анасы оған Лотсоға қатты ұқсайтын жаңа қонжық сатып әпергенін көреді. Шын мәнінде Дейзи тек Лотсоның орнына ғана жаңа ойыншық алған еді. Бірақ Лотсо қыз олардың бәріне апасыздық жасады деп ойлайды. Осы оқиғадан кейін оның мінезі қатайып, қатыгез болып кетеді. Ақырында ойыншықтардың барлығы Саннисайд балабақшасына тап болады. Сол жерде Лотсо билікті өз қолына алып, жаңа келген ойыншықтар үнемі қиындық көретін. Ал өзі мен жақын серіктері қауіпсіздік пен жайлылықта өмір сүретін жүйе құрады. Осы уақытта Саннисайд балабақшасында өзін әлде ғарыш рейнджер санайтын баз ойыншықтар түрмесінің бақылаушысына айналады. Таң атады және жұлдыз құрттар бөлмесіндегі балалар ойыншықтармен қайта ойнауға келеді. Ал Вуди болса, Боннидің сөмкесіне жасырынып, Саннисайд балабақшасына жасырын түрде қайта оралады. Балабақшаның ішінде ол сөйлейтін ойыншық телефонды кездестіреді. Телефон оған бұл жерден қашып шығу мүмкін емес екенін ескертеді. Өйткені түнде балабақша аумағын күзетшілер бақылап жүреді. Ал айналасы биік қоршаулармен қоршалған. Біреу қоршауға дейін жеткен күннің өзінде оны камералар арқылы бәрін бақылап отыратын маймыл байқап қояды. Қашу әрекеті кезінде маймыл дабыл көтереді. Содан кейін Лотсоның күзетшілері қашқындарды тез арада ұстап алады. Телефон Вудиге алдымен бақылау камерасын істен шығаруды ұсынады. Әйтпесе қашып шығу мүмкін болмайтынын түсіндіреді. Балалар үйлеріне кеткеннен кейін Вуди достарымен кездеседі. Ойыншықтар оның қайта оралғанына қатты қуанады. Вуди баздың бақтаулары қалпына келтірілгеннен кейін Лотсоның бақылауына түскен және енді достарын танымайтынын біледі. Келесі сәтте Вуди қашу жоспарын ойлап табады. Картошка мырза мен басқа ойыншықтар балабақша аумағында әдейі дүрбелең туғызып, күзетшілердің назарын басқа жаққа аударады. Маймыл Картошка мырзаға алаңдап, Вуди мен Слинкиді байқамай қалады. Осы кезде Барби әдейі жылап, Кенді жақсы көретін және онымен бірге болғысы келетінін көрсетеді. Кен оны босатады. Ал Вуди мен Слинки жасырын түрде басқару бөлмесіне кіріп, бақылаушы маймылды істен шығарады. Барби Кеннің назарын аударуды жалғастырып, болып жатқан оқиғаларды байқатпайды. Рекс пен Хэм жалған төбелес ұйымдастырып, баздың назарын басқа жаққа бұрады. Баз оларды ажыратуға тырысқанда, Джесси мен Булзай оның үстіне пластик контейнер құлатып, ішіне қамап тастайды. Содан кейін Джесси Картошка мырзаның бет бүлшегін лақтырады да, ол жаңа кейіпке жиналады. Барби кенеттен Кенге шабуыл жасап, Лотсоның базға не істегенін сұрайды. Ал Вуди мен Слинки Джессиге кілтті есіктің астынан сырғатып береді. Картошка мырза ұйықтап жатқан Лотсоны тауып алып, достарына шығуға болатын жөнінде
белгі береді. Барби болса, Кеннен жауап алуды жалғастырып, оның көз алдында сәнді киімдерін жырта бастайды. Ақырында Кен Баз туралы шындықты және оны қалай қалпына келтіруге болатынын айтып береді. Осыдан кейін Барби бұл ақпаратты Вудиге жеткізеді. Дәл осы уақытта көгершін картошка мырзаға шабуыл жасап, оның бөлшектері жан-жаққа шашылып кетеді. Вуди мен басқа ойыншықтар Баздың бұрынғы болмысын қайтаруға тырысып, оның түрлі режимдерін зерттейді. Бірақ қателесіп, оны испан режиміне ауыстырып жібереді. Осыдан кейін Баз испан тілінде сөйлей бастайды және бұрынғыдан да мейірімді бола түседі. Барлық қиындықтарға қарамастан, ойыншықтар Саннисайд балабақшасынан сыртқа шығады. Ал испанша сөйлейтін Баз Джессиге бір көргеннен ғашық болып қалады. Осы сәтте картошка мырзаның басқа тұлғасы пайда болады. Бірақ бұл жолы кәдімгі картоп кейпінде. Ойыншықтар жұлдыздарға қарап отырған үлкен баланың жанынан білдірмей өтіп кетеді. Испанша сөйлейтін Баз ауыр қоқыс жәшірінің қақпағын еш қиындықсыз ашып, Джесси мен басқаларды таңғалдырады. Олар қашып кетуге аз ғана қалғанда Лотсо пайда болады. Сөйтсе, телефон Лотсоға Вудидің Саннисайд балабақшасына қайта оралғанын айтып қойған екен. Лотсо ойыншықтарды таңдау жасауға мәжбүрлейді. Не жұлдыз құрттар бөлмесіне қайта оралу, не қоқыс жәшігіне секіру. Кен Лотсоны тоқтатуға және Барбиге зиян келтірмеуге көндіруге тырысады. Бірақ Лотсо келіспейді. Сол кезде Кен Вуди мен оның достарының жағына өтеді. Вуди Лотсоға Дейзи туралы шындықты білетінін айтады. Дейзидің есімін естіген үлкен бала жылап жібереді. Лотсо тағы да Дейзи барлық ойыншықтарды тастап кеткенін қайталайды. Бірақ Вуди Дейзидің жетонын көрсетіп, оның тек Лотсоны ғана алмастырғанын дәлелдейді. Осылайша Лотсоның басқаларды әдейі алдағаны белгілі болады. Шындықты түсінген үлкен бала Лотсодан теріс айналып, оны қоқыс жәшігіне лақтырып жібереді. Қалған ойыншықтар Вудидің тобына қашып шығуға көмектеседі. Бірақ соңғы сәтте Лотсо Вудидің аяғынан ұстап алып, оны қоқыс жәшігінің ішіне тартып кетеді. Достары Вудиді құтқаруға ұмтылады. Нәтижесінде барлық ойыншық қоқыс таситын жүк көлігінің ішіне түсіп кетеді. Ішінде қоқыс жан-жаққа құлап жатқан үлкен бей-берекетсіздік басталады. Сол кезде Джессиді құтқарып жатқан Баздың үстіне алып теледидар құлайды. Бір сәтке бәрі Баздан айырылып қалдық деп ойлайды. Алайда көп ұзамай оның аман екені анықталады. Бұл соққы Баздың бұрынғы естеліктерін және өзінің шынайы болмысын қайтарады. Қоқыс таситын көлік ойыншықтарды қалдықтарды қайта өңдеу орталығына жеткізеді. Кешенің ішінде бүкіл қоқысалық конвейер жүйесі арқылы жою қондырғысына қарай қозғалыс жатады. Ойыншықтар металл бөлшектерге жармасып, төбеге бекініп алады. Осылайша олар ұсақтағышқа түсіп кетуден аман қалады. Қауіпсіз жерде тұрған кезде Вуди Лотсоның аяғы механизмге қысылып қалғаны байқайды. Оны жою қондырғысына қарай тартып бара жатқан еді. Вуди мен Баз төменге түсіп, өз өмірлерін қатерге тіге отырып, Лотсоны тұсақтан босатады. Олар мұны Лотсоның жасаған барлық жамандықтарына қарамастан істейді. Сәл кейінірек Рекс алда тұрған шығатын жерді байқайды. Бірақ көп ұзамай оның қоқыстарды жағуға арналған 65 екені белгілі болады. Лотсо конвейерді тоқтатуға болатын апаттық түймені көреді. Вуди оған жету үшін Лотсоны жоғары көтеруге көмектеседі. Алайда Лотсо қалғандарын құтқарудан бас тартып, бәрін тағдырдың қолына тастайды. Ойыншықтар тұзаққа түсіп қалады. Вуди, Баз және басқалары құтылу мүмкін емес екенін түсініп, соңына дайындала отырып, бір-бірінің қолынан ұстайды. Бірақ дәл соңғы сәтте өз жасыл ғаламшарлық ойыншық пайда болады. Олар зауыттағы алып механикалық қармауышты басқарады. Ғаламшарлықтар барлық ойыншықтарды пештің ішінен көтеріп алып, құтқарып қалады. Ойыншықтар аман қалып, таңғы жарыққа шығады. Олар тірі қалғандарына қатты қуанады. Ал осы уақытта қоқыс өңдеу зауытының қызметкері Лотсоны тауып алады. Ол Лотсоны қоқыс таситын көліктің алдыңғы торына бекітіп қояды. Содан кейін Лотсо сол жерде ілініп қалып, өздігінен босап шыға алмайды. Вуди Базға және қалған ойыншықтарға Эндиге мүмкіндігінше тезірек оралу керектігін айтады. Ойыншықтар бұған келседі. Олар Эндидің үйіне қарай бара жатқан қоқыс таситын көлікке мініп алады. Үйге жасырын түрде қайтып келмес бұрын, олар бастан өткерген оқиғалардан кейін кер қожалақ болып көрінбеу үшін өздерін ретке келтіреді. Достары Вудимен қоштасады. Өйткені Энди колледжге өзімен бірге тек оны алып кетіп, қалғандарын шатырға қалдырмақ болады. Біраз уақыттан кейін Эндидің анасы оның босап қалған бөлмесіне кіреді. Ол жылдардың қаншалықты тез өткенін ойлап, эмоциясын жасыра алмай, ұлын құшақтайды. Мұны көрген Вуди маңызды шешім қабылдайды. Ол қалам алып, ойыншықтар салынған қорапқа жазба қалдырады. Энди жазбаны байқап, оны анасы жазды деп ойлап, ондағы кеңеске құлақ асады.
Ойыншықтарды шатырға қалдырудың орнына ол Боннидің үйіне барады. Энди Боннимен танысып, оның ойыншықтарына қаншалықты жақсы қарайтынын естігенін айтады. Содан кейін ол қораттан өзінің сүйікті ойыншықтарын бірінен соң бірін шығарып Бонниге таныстырады және әрқайсының несімен ерекше екенін айтып береді. Күтпеген жерден Энди қораптың түбінен Вудиді тауып алады. Ол таңғалады, өйткені Вудиді өзімен бірге колледжге алып кетпек болған еді. Соған қарамастан ол Вудиді де Бонниге беруге шешім қабылдайды. Энди Бонниге Вудидің өзінің ең сүйікті ойыншығы екенін айтады. Ол Вудидің батыл, адал екенін және өзінің ең жақын досы болғанын түсіндіреді. Энди Бонниден Вудиге ерекше қамқор болуын сұрайды. Кетер алдында Энди шөптің үстіне отырып, Боннимен және ойыншықтармен соңғы рет ойнайды. Ойын аяқталған соң, ол көлігіне отырып колледжге жол тартады. Ал Вуди оның артынан баяу ғана қоштасады. Осы уақытта Саннисайд балабақшасында бәрі өзгереді. Лотсо кеткеннен кейін Барби мен Кен балабақшаның жаңа жетекшілерін айналады. Енді ол жерде тәртіп пен қамқорлық орнайды. Ал Вуди мен қалған ойыншықтар Боннидің үйінде бақытты өмір сүре бастайды. Оқиғалар бірнеше жыл бұрынғы кезеңге ауысады. Ол кезде Энди әлі кішкентай бала болатын. Бір жаңбырлы түні ойыншықтардың бірі кездейсоқ далада қалып қояды. Ойыншықтар оны құтқару үшін біргеді. Вуди Слинкидің көмегімен төмен түсіп, ойыншықты аман-есен қайтадан үйге алып келеді. Алайда дәл сол сәттен кейін Эндидің анасы терезені жауып тастайды. Терезенің ар жағынан Вуди оның Моллидің кейбір ескі заттарын, соның ішінде фарфор шам мен Бо Пипті қойлармен бірге басқа біреуге беру үшін алып кеткенін көреді. Вуди қораптың ішіне кіріп, Бо Пипті үйге қайтаруға тырысады. Бірақ Бо Пип болып жатқан жағдайды сабырмен қабылдайды. Ол ойыншықтардың иелері үнемі ауысып тұратынын және өмірде алға жылжу керек екенін түсіндіреді. Вуди Бо Пиппен бірге кету туралы ойланады. Бірақ дәл осы сәтте кішкентай Энди далаға шығып, өзінің сүйікті ковбойын іздей бастайды. Өзін Энди үшін қаншалықты маңызды екенін түсінген Вуди қалуға шешім қабылдайды. Жылдар өтеді. Энди есейіп, ақырында өз ойыншықтарын Бонниге береді. Енді әр ойыншықтың, соның ішінде Вудидің де аяқ киімінің табанында Боннидің есімі жазылған болады. Бір күні Бонни шкафты ашып, өзімен ойнауға алып шығатын ойыншықтарды таңдайды. Бірақ Вудиді шкафта қалдырады. Кейбір ойыншықтар Вудидің көңілін көтеруге тырысады. Дегенмен Боннидің оған бұрынғыдай қатты қызықпайтыны анық байқалады. Осы кезде Боннидің ата-анасы оның бөлмесіне кіріп, балабақшаға баратын уақыт келгенін хабарлайды. Олар өзімен бірге ойыншық алып жүруге болмайтынын айтады. Осыдан кейін Вуди қалған ойыншықтарға Боннимен бірге балабақшаға баратынын мәлімдейді. Қалғандары оны тоқтатуға тырысады. Бірақ Вуди бәрібір байқатпай оның рюкзагына кіріп алады. Боннидің анасы оны балабақшаға алып келеді. Балабақшада қобалжыған Бонни рюкзагын шкафшаға қойып, кейін үстелге отырады. Қолөнер жасауға арналған материалдарды алмақ болған кезде басқа бір бала олардың бәрін тез алып қояды. Қыздың көңілі түсіп кетеді. Мұның бәрін рюкзактың ішінен бақылап отырған Вуди Боннидің балабақшаны жек көріп кетуінен қорқады. Ол жасырын түрде сыртқа шығып, қоқыс жәшігінен тасталған қолөнер материалдарын тауып алады да оларды Боннидің алдына қойып кетеді. Сол заттарды пайдаланып, Бонни жаңа ойыншық жасап шығарады және оған Форки деген ат береді. Осыдан кейін Боннидің көңіл күйі бірден көтеріледі. Ол Форкиді мақтанышпен тәрбиешісіне, кейін ата-анасына көрсетеді және балабақшадағы алғашқы сәтті күніне қатты қуанады. Вуди Бонниге көмектесе алғанына шын жүректен бақытты болады. Үйге оралғаннан кейін ойыншықтар Вудиді ережені бұзып, балабақшаға барғаны үшін сөгіп тастайды. Алайда Вуди мұны Бонни үшін жасағанын түсіндіреді. Содан кейін ол қалған ойыншықтарды тіріліп кеткен Форкимен таныстырады. Форки енді Боннидің жаңа сүйікті ойыншығына айналған еді. Форки қоқыспен бір рет қолданылатын заттардан жасалғандықтан өзін шын көңілмен қоқыспын деп санайды және үнемі жақын жердегі қоқыс жәшігіне түсуге тырысады. Қалған ойыншықтар онымен достасуға әрекет етеді. Бірақ Форкиді тек қоқысқа қайта оралу ғана қызықтырады. Көп ұзамай Боннидің отбасы автокөлік үйімен саяхатқа шығады. Сапар барысында Форки қайта-қайта қоқыс жәшігіне секірмек болады. Бірақ Вуди әр жолы оған кедергі жасайды. Өйткені Форки қазір Бонни үшін ең маңызды ойыншықтардың бірі еді. Бір күні Бонни Форкиді құшағына қысып, ұстап жатып ұйықтап қалады. Осы сәтті пайдаланған Форки сыртқа шығып, қозғалып келе жатқан автокөлік үйінің терезесінен секіріп кетеді. Вуди бірден достарына оның соңынан баратынын айтып, келесі аялдамада қайта кездесетіндерін жеткізеді. Вуди Форкиді түнгі жолдың бойынан тауып алып, өзімен бірге ертіп кетеді. Екеуі бірге келе жатқанда, Форки өзін ойыншық емес, қоқыс екенін қайта-қайта айта береді. Вуди оған шыдамдылықпен енді бәрі өзгергенін түсіндіреді. Ол Форкиге Бонни үшін ең маңызды ойыншыққа айналғанын айтады. Біртіндеп Форки мұны түсіне бастайды. Ол енді
қоқыс емес, сүйікті ойыншық екенін ұғып қатты қуанады. Кейінірек олар Боннидің отбасы тоқтаған шағын қалаға жетеді. Сол сәтте Вуди антиквариат дүкенінің терезесінен өзіне таныс фарфор шамды байқайды. Ол оны танып, ескі досы Бо Пипті табам деген үмітпен Форкимен бірге дүкеннің ішіне кіреді. Алайда Бо Пиптің орнына олар Геби есімді көне қуыршақты және оның көмекшілері қорқынышты Бенсон вентрилоквист қуыршақтарын кездестіреді. Геби Вудиді жылы қарсы алып, оны өз көмекшілерімен таныстырады. Әңгіме барысында Геби өзінің дауыс шығаратын тетігі зауыттан шыққан күннен бастап ақаулы болғанын мойындайды. Сол себепті ешбір бала онымен ойнақысы келмеген. Вудидің дауыс блогы мінсіз жұмыс істейтінін көрген Геби оны өзіне алуды шешеді. Мұны естіген Вуди Форкимен бірге қашып кетуге тырысады. Қуыршақтар оны ұстауға дайындалғанда Вуди өзінің жібін тартып қалады. Оның дауысы жақын маңдағы кішкентай қыздың мазарын аударады. Бұл қыздың аты Хармони болатын. Ол антиквариат дүкенінің иесінің немересі еді. Хармони Вудиді өзімен бірге алып кетеді. Ал Форки антиквариат дүкенінде қалып қояды. Осы уақытта автодомда қалған ойыншықтар Вудидің тым ұзақ уақыт бойы оралмай кеткеніне алаңдай бастайды. Баз Вудидің оған әрдайым ішкі даусына құлақ асуды айтқанын есіне түсіреді. Баз кеудесіндегі түймені басқанда, дауыс механизмі оған дәл қазір әрекет ету керектігін хабарлайды. Өзінің ішкі даусына ерген Баз Вуди мен Форкиді табу үшін автодомнан секіріп түседі. Алайда іздеу барысында жәрмеңке қызметкері көшенің ортасында жатқан Базды байқап қалып, оны тирдегі жүлде ойыншығы ретінде іліп қояды. Осы уақытта Хармони біраз уақыт Вудимен ойнайды да, кейін оны жалғыз қалдырады. Мүмкіндік туған сәтте Вуди қашып шығып, Форкиді құтқару үшін антиквариат дүкеніне қайта оралуды шешеді. Кенеттен балалар мінген мектеп автобусы келеді. Балалардың бірі Вудиді тауып алып, оны Бо Пипке апарады. Бала ойнап болған соң кетіп қалады. Ал Вуди мен Бо Пип ұзақ айырылыстан кейін қайта қауышқандарына қуанады. Бо Пип Вудиді өзінің жаңа досы сержант Гиглмен таныстырады. Содан кейін, Эндиден кеткеннен кейін өмірінің қалай өзгергенін айтып береді. Енді Бо жоғалған ойыншық ретінде өмір сүріп, еркін саяхаттайды және басқа ойыншықтарға жаңа иелер табуға көмектеседі. Вуди Бо Пипке Боннимен бірге өткізген өмірі туралы айтып, Форкиді антиквариат дүкенінен құтқару керек екенін түсіндіреді. Бо Пип Гебиді жақсы біледі және ол жерге қайтуды тым қауіпті деп санайды. Бірақ Вуди үшін бәрібір көмектесуге келіседі. Антиквариат дүкенінде Геби Форкиге Хармонидің ойыншығы болуды армандайтынын айтып береді. Ол өзінің дауыс механизмі зауыттан шыққаннан бері ақаулы болғанын, сондықтан Хармонидің оған ешқашан назар аудармағанын түсіндіреді. Геби егер Вудидің жұмыс істейтін дауыс блогын алса, Хармони ақыры оны жақсы көріп үйіне алып кетеді деп сенеді. Форки Гебиге жанашырлық танытып, біртіндеп оған бауыр баса бастайды. Осы уақытта Баз әлі де жүлде ойыншықтарының арасында ілініп тұр және жегіп алынуды армандайтын Даки мен Бани есімді екі жұмсақ ойыншықпен танысады. Екі кішкентай ойыншық Базды қуып жібермек болады, бірақ байқамай оны босатып жібереді. Баз қашып кетеді, ал олар оның соңынан жүгіріп кетеді. Бо Пип Вудиді жәрмеңке мен антиквариат дүкенінің арасындағы жасырын жолмен алып жүреді. Жолда олар Базды кездестіреді, ал Вуди оған Форкиді құтқару жоспарын айтып береді. Дәл осы сәтте Базға Даки мен Бани шабуыл жасайды. Вуди егер олар Форкиді құтқарып өздерімен бірге шығуға көмектессе, оларды Боннидің ойыншықтары қатарына қосатынына уәде береді. Даки мен Бани бірден көмектесуге келіседі. Ал автодомда қалған ойыншықтар Боннидің отбасы Вуди, Баз және Форкисіз кетіп қалуы мүмкін деп алаңдай бастайды. Сонда Джесси аздап уақыт ұту үшін автодомның дөңгелегін тесіп қояды. Вуди, Бо Пип, Баз, Даки және Бани антиквариат дүкеніне жасырын кіріп алады. Олардың мақсаты Форкиді білдіртпей босатып, ешкімге байқалмай шығып кету. Бірақ бұл тапсырма оңай болмай шығады. Дүкен ішінде Айдаһар атты үй мысығы еркін жүр. Ал вентрилоквист қуыршақтары әр қозғалысты мұқият бақылап отырады. Көп ұзамай қуыршақтар Вуди мен Бо Пипті байқап қалып, олардың артынан қуа жөнеледі. Соның салдарынан олар Бо Пиптің қойларын ұрлап кетеді. Бо Пип қойларының қолға түскеніне Вудиді кінәлап қашып ташланады. Осы уақытта Баз, Гигл, Макдимплс, Даки және Бани Форки қамалған шыны шкафтың кілтін кемпірден қалай алуға болатынын ойластырады. Жұмсақ ойыншықтар түнде кемпірдің үйіне кіріп, оны ұйықтап жатқанда тұншықтыруды ұсынады. Бірақ Баз бұл жоспарды бірден қабылдамайды. Бо Пип Вудиді антиквариат дүкенінің ішіндегі ойыншықтардың құпия панасына алып келеді. Сол жерде ол оны мотоцикл мінетін каскадер ойыншық Дюк Кабуммен таныстырады.
Дюк керемет секірістер жасай алады. Біраз үгіттеуден кейін Бо Пип оны Форкиді құтқаруға көмектесуге көндіреді. Көп ұзамай құпия паналауға Гигл, МакДимплс, Баз, Даки және Бани кілтпен келеді. Белгілі болғандай, кемпір кілтті олардың жанында қалдырып кеткен екен. Дюк пен Вуди дүкен ішіндегі қауіпті секіріске дайындалады. Секіру кезінде Вуди шкафтың тұтқасынан ұстақ қалады, ал Дюк мысықтың назарын өзіне аударады. Вуди мен Бо Пип шкафты ашып Форкиді табады. Бо Пип Форкидің кәдімгі шанышқы екенін көріп қатты таңғалады. Дәл осы сәтте вентрилоквист қуыршақтар мен Геби пайда болып, кенеттен оларға шабуыл жасайды. Қақтығыс кезінде Форки еденге құлап түсіп, тура мысықтың алдына барып қалады. Бо Пип өз қойларын құтқарып алып, Вудиге дереу кету керектігін айтады. Бірақ Вуди Форкиді тастап кетуден бас тартады. Ақыры бәрі еденге құлап түседі. Алып үй мысығы ойыншықтарды аулай бастайды. Бо Пип Дюкке оның назарын басқа жаққа аударуды сұрайды. Өз мотоциклін пайдаланып, Дюк бүкіл дүкенде үлкен дүргелеу ұйымдастырады. Форкисіз қашып шыққаннан кейін Бо Пиптің ашуы одан сайын күшейеді. Ол Вудидің барлығын тәуекелге тігіп, қарапайым шанышқы үшін күресіп жүргенін ақылға сыймайтын нәрсе деп санайды. Вуди онымен дауласып кетеді, эмоцияға беріліп, Бо Пип ешқашан баланың сүйікті ойыншығы болудың қандай екенін түсіне алмайтынын, өйткені оның жай ғана жоғалған ойыншық екенін айтып қояды. Бұл сөздер Бо Пиптің жүрегіне қатты тиеді. Ол өз командасымен бірге кетіп қалады. Баз Вудиге Бониге қайта оралғандары дұрыс екенін айтады. Бірақ Вуди Форкиді тастап кетуден тағы да бас тартады. Содан кейін Вуди антиквариат дүкеніне қайта оралады. Сол жерде оны Геби тауып алады. Вуди оған мәміле ұсынады. Егер Геби Форкиді босатса, онда ол өз дауыс механизмін оған өз еркімен беруге дайын болады. Осы кезде Баз автокемперге оралып, қалған ойыншықтарға Вудидің әлде Форкиді құтқаруға тырысып жүргенін және бәлкім кешігетінін айтады. Автокемпер жолға шығуға дайындалып жатқанда, Бонни рюкзағын антиквариат дүкенде қалдырып кеткен есіне түсіреді. Сол уақытта Бо Пип Вудимен болған ренішін ой елегінен өткізеді. Вудидің қаншалықты адал дос екенін түсінген соң, ол қайта оралып, оған көмектесуге шешім қабылдайды. Ал антиквариат дүкенінде Вуди уәдесінде тұрып, Гебиге өзінің жұмыс істейтін дауыс механизмін өз еркімен береді. Геби қатты қуанып, Форкимен қоштасады. Вуди мен Форки дүкен ішінде Бонни мен оның анасын байқайды. Артынша олар өте мұңды көріністің куәсі болады. Жөнделген дауыс механизміне ие болған Геби Хармонидің назарын аударып, енді қыз оны жақсы көреді деп сенеді. Бірақ Хармони Гебиді қызықсыз деп атап, оны жәшікке лақтырып кетіп қалады. Боннидің рюкзағының ішінде отырған Вуди Форкиден Базға хабар жеткізуді сұрайды. Ол автокемпердің жәрменке маңына тоқтауын қалайды. Осыдан кейін Вуди рюкзактан шығып, мұңайып отырған Геби жатқан жәшікке келеді. Ол оған әлемде көптеген балалар бар екенін және оның оқиғасы әлі аяқталмаған түсіндіреді. Дәл осы сәтте Бо Пип келіп, Гебиге Вудидің дұрыс айтып тұрғанын айтады. Геби Бонни мен оның достарына көмектесуге келіседі. Осы уақытта Джесси Боннидің отбасы мінген автокемпердің навигаторындағы бағытты өзгертіп, көлікті жәрменкеге қарай бұрады. Вуди, Бо Пип, Геби, Гюккабум, қойлар, Даки және Банни каруселге келеді. Олар Дюктен жәрменке аумағын кесіп өтуге көмектесетін алып секіріс жасауды сұрайды. Дюк бұл тапсырманы сәтті орындайды. Жолда Геби адасып кеткен кішкентай қызды байқайды. Қыз жылап жүр және ата-анасын таба алмай қалған. Балаға дос пен қолдау қажет екенін түсінген Геби оның ойыншығына айналуға шешім қабылдайды. Ол қыздың көзіне түсу үшін әдейі жақын жерге орналасады. Қыз қуыршақты көтеріп алып, өзімен бірге алып кетеді. Кейін ол жәрменке қызметкеріне жолығады. Ал қызметкер оған ата-анасын табуға көмектеседі. Қыз қуанып, ата-анасына өзінің жаңа ойыншығы Гебиді көрсетеді. Осы кезде Джессидің әрекеттерінің арқасында Боннидің ата-анасы тура жәрменкеге келіп қалады. Полиция Боннидің әкесіне айыппұл жазады. Баз Вудиге асығу керектігін айтады. Даки мен Банни Бо Пиппен бірге қалуға шешім қабылдайды. Вуди Бо Пиппен қоштасып кетіп барады. Алайда Баз Вудиге Боннидің бәрібір жақсы болатынын айтып, өзінің ішкі даусына құлақ асуға кеңес береді. Бо Пипке қарап тұрған Вуди оның жанында қалғысы келетінін түсінеді. Ол оған қарай жүгіріп барып құшақтайды. Сол сәтте Вудиге Боннидің қалған ойыншықтары келеді. Вуди өзінің шериф белгісін Джессиге беріп, оны ойыншықтардың жаңа көшбасшысы ретінде мойындайды. Достар Вудимен қоштасады. Олар бұл соңғы кездесулер екенін түсінеді. Вудиден басқа Боннидің барлық ойыншықтары автокемперге қайта мініп жолға шығады. Ал Вуди Бо Пиппен бірге жәрменкеде қалып, жоғалған ойыншықтардың біріне айналады. Біраз уақыт өткен соң Форки Боннидің балабақшада пластик пышақтан жасап шығарған жаңа қолдан жасалған ойыншығымен танысады.